Статистикаға сүйінсек, Қазақстанда әрбір үшінші неке ажырасумен аяқталады. Осы орайда бұрынғы ерлі-зайыптылар арасында мүлікті бөлу мәселесі бар. Жеке және ортақ мүлік сондай-ақ акцияларда бөлінеді. Жылдар бойы жиған терген мүлікті бөлудің өзіндік шарттары туралы келесі сюжетте. Ажырасу кезінде бұрынғы ерлі-зайыптылар, егер бұрын өзара тиімді шешімге келе алмаса, мүлікті сот арқылы бөледі. Бұл әдетте жылжымайтын мүлікке қатысты. Қағаз жүзінде бөлу әділ болып көрінеді. Дегенмен тең бөлікке идеалды бөлу көбіне мүмкін емес. Барлық мәселе мүліктің кем дегенде бір бөлігінің бөлінбейтіндігінде. Мәселен, бір бөлмелі пәтер немесе көлік мәселесі қалай болмақ? Мұндай істер бұрынғы ерлі-зайыптылардың арасында сату және бөлу арқылы шешіледі. Неке және отбасы туралы кодекстің талаптарына сәйкес, әр зайыптың үлесі тең болып есептеледі. Егер шартта өзгеше көзделмесе, ол қандай шарт? Бұл, яғни, некелік шарт болып есептеледі. Жалпы қазіргі таңда жиі кездесетін проблемалық мәселелердің бірі, яғни, осы ортақ мүлікке қойылған тыйым. Егер де ортақ мүлікке тыйым қойылған жағдайда, екінші тараптың міндеттемесі толық орындалғанға дейін ол тыйым алынуға жатпайды. Яғни бұл жерде өндіріп алушының құқығы болады. Осы ортақ мүліктегі зайыбының үлесінен өндіріп алу құқығы пайда болады. Жалпы ереже бойынша некеде болған барлық мүлік ерлі-зайыптылардың ортақ меншігі саналады. Бұл ережеде ерекшеліктер бар. Әрқайсының жеке меншігінде мүлікі, оның ішінде ақшасы болуы мүмкін. Айта кеткен жөн, бірлесіп сатып алынған мүлік 3 жылдан кейін бөлуге жатпай. Сот орындаушыларды атқару өндірісі қозғалады. Атқару өндірісі қозғалған кезде сот орындаушылар атқару парағында борышкердің иіні мен фамилиясы жазылған азаматқа ғана арса атқару өндірісін қозғайды. Атқару өндірісін қозғалған кезде иіні мен фамилиясы жазылған, жасайыны мен фамилиясы жазылған борышкердің атына тіркелген мүліктеріне, яғни автокөлігіне, жылжымалы мүлкіне, яғни немесе жаңағы жылжымайтын үй мүлкіне тыйым салынады. Бұл біріншіден сот орындаушы борышкердің есепшоттарында ақша қаражаттарын тексереді. Есепшотында ақша қаражаттары болмаған жағдайда жылжымалы мүлкін тексереді. Жылжымалы мүлкі болмаған жағдайда борышкердің жаңа жылжымайтын мүлкіне жаңа тыйым салынып, әрмен қарай сауда саттыққа шығарылатын болады. Сонымен қатар, бұрынғы күйеулер некеде тұрғанда барлығын жұбайының атына рәсімдеп, бұрынғы әйелі мен балаларына жылжымайтын немесе жылжымалы мүліктерін қалдырып кету жағдайлары жиі кездеседі. Ал ажырасу рәсімінен кейін бұл мәселе тек сөз жүзінде шешіліп, заңды түрде шешілмей қалып жатады. Бұл болашақта бір қатар кедергі келуі мүмкін. Егер де жаңағы борышкерлердің бірінің жаңағы жұбайының бұрын некеде тұрған уақытында алынған көлігі болатын болса, ол сот орындаушының базасынан шықпаған болса, сот орындаушы ол көлікке тыйым салу құқығы бар. Және де жаңағы тыйым салғаннан кейін ол көлікті жаңа сот орындаушы алып қоюға да құқығы бар. Сонымен қатар борышкердің жаңағы собственнигіне, жаңағы мүлкінің екінші иесіне ұсыныс тапсырылады. Азаматтық кодекске сәйкес жаңағы бірден екі бөлігін сатып алу туралы. Егер сатып алмаған жағдайда автокөлік толығымен сауда саттыққа шығарылады. Сауда саттыққа шығарылғаннан кейін түскен ақша қаражаты екіден бір бөлігі жаңағы екінші меншік иесіне жіберіледі. Қалған бөлігі жаңағы борышкердің жаңағы қарызы бойынша жабылады. Мысалы, егер әйелге неке кезінде сатып алынған, оның атынан нақты жеке пайдалану үшін тіркелген пәтер немесе автокөлік қалдырылған болса, онда болашақта бұрынғы жұбайында қаржылай қиындықтар немесе әкімшілік құқық бұзушылықтар орын алған жағдайда бұл мүлік ішінара болса да қамауға алынады. Бұл оны сатуды немесе меншікті өзгертуге байланысты басқа процедураларға тыйым салады. Өйткені неке кезінде алынған мүлік бірлесіп сатып алынған болып есептеледі. Мәселе болмас үшін қазір көп жастар некеге тұрар кезінде Еуропадағыдай неке шартын бекітеді. Ал медиаторлар мүлікті бөлуге қатысты келісім бекітеміз. Бұл мемлекеттік органдар арқылы бекітіледі. Мүлікті бөлу кезінде ешқандай кедергі әкелмейді. Көп уақыт жоғалтпай ақ өзара келісімге келуге болады. Сарапшылардың пікірінше, екі серіктес ішінде аталған проблемаларды болдырмаудың ең тиімді жолы неке алдындағы келісім. Соңғы жылдары некеге дейінгі келісімді жасау үйреншікті құбылысқа айналуда. Заңнама мен құқықтық актілер барлық мүліктік мәселелерді неке кезінде де, ол аяқталғаннан кейін де шешуге мүмкіндік береді. Сондықтан жылжымалы және жылжымайтын мүлікке қатысты барлық нюанстарды дереу шешіп талқылаған дұрыс. Неке шарты медиациялық келісім сияқты ерлі-зайыптыларды қорғауға, жақсы қарым-қатынас пен бір-біріне деген
құрметті сақтауға көмектесет. Эльмира Көшекбай, Зарина Удба, Райгүл Еншбай, Самат Каликенов, Ақтөбе телеарнасы.